Жетісу облысы мамыр айынан бастап қосалқы шаруашылық ашқан ауыл тұрғындарына жеңілдетілген несие бермек. Өңірде алғаш жүзеге асып отырған жобаға 1,5 миллиард теңге бөлінді. Қазір ауыл шаруашылығы басқармасы бұл жобаны үлестіретін қаржы ұйымын анықтап жатыр. Жоспар бойынша әрбір адамға 2,5% үстемемен 8 миллион теңге беріледі. Қаражат мал шаруашылығы үшін 7 жылға, ал өсімді өсіретіндерге 5 жыл мерзімге есептелген. Тек оны алу үшін кепілдікке қоятын дүние мүлік болуы керек. Бұл бастама мал басын көбейтіп, бағбандардың қолын ұзартуды көздейді. Қосымша тағы қаражат сұралынды, оған 1 миллиард 600 миллионнан астам тағы да қаражат қарастырылды. Яғни бұл бағдарлама бір жылмен тоқтап қалмайды. Еліміздің президентінің айтқанындай бұл арғы жалғасын табады.